бастай берейін ба? Баршаға сәлем, Алаштың айбынды ұлдары мен Арлай набатты қыздары. Сендермен бірге әдеттегідей 140 онлайн курсының геометрия пәнінің мұғалімі Құлахмет Нұрдәулет ағайларың. Бүгін сендермен кезекті қарастыратын тақырыбымыз гомотетия деп аталады, жазылуы гомотетия. Дәл осыны жазып алайық. Дәптерімізге кеттік ендеше бисмиллах деп бастаймыз. Сабағымыздың жоспары бойынша теориялық бөлім және практикалық бөлімнен тұрады. Енді гомотетия деген тақырыпты негізінде көп жерде айта бермейді. Даже мектептің өзінде кейбір мектептерде айтады, кейбір мектептерде айтпайды. Онша көбінесе қозғала бермейді бұл әңгіме. Жалпы енді гомотетия дегеніміз не? Ең бірінші қарапайым тілмен айтайын, содан кейін барып ережесін айтатын боламыз. Қарапайым тілмен айтқанда гомотетия, мысалы, біз телефоннан, сенсорлы телефоннан бір адамның суретін ашамыз, Сосын суретті көреміз да, сосын біз не істейміз? Қолымызбен бүйтіп жақындатамыз да. Ол адамның, дәл сол адамның бейнесін үлкейтіп қараймыз. Сол кезде менің дәл осы тұрған денем, мысалы дәл қазір осы видеода басым көрініп тұр ғой сендерге, алыстан көрініп тұр ғой. Дәл осыны скриншоттап алып, жақындатып қарасаң, дәл осы басым өзгере ме? Өзгермейді, просто пішіні үлкейеді, Яғни экранда менің пішінім үлкейеді, бірақ басым дәл сол фигураны сақтап қалады. Сол бізде неше есе үлкейтілсе, мысалы гомотетия, мысалы 2 есе үлкейтілсе гомотетия коэффициенті 2-ге тең деп айтамыз. 3 есе үлкейтілсе гомотетия коэффициенті 3-ге тең. Сонда осы гомотетия деген осы екен ғой. Дәл бір фигураның пішінін сақтай отырып, үлкейту немесе кішірейту десек болады, бір сөзбен айтқанда. Егер ол түзу болса, ұзарту немесе қысқарту. 3D фигуралар болса, үлкейту немесе кішірейту деген сияқты солай қарай саламыз. Енді гомотетия деген не екендігін ережесін айта кетейін. К саны мен жазықтықта O нүктесі берілсін. Жазықта андай бір O нүктесі берілсін дейді. Осы жазықтағы одан басқа кез келген А нүктесін, OA1 тең К көбейтілген OA теңдігі орындалатындай A1 нүктесіне сәйкестендіретін түрлендіру гомотетия деп аталады екен. Бұл не деген сөз? Бұл деген сөз мынандай ғой, мысалы OA дегеніміз ол бізде қаншаға тең? Арасы 1, 2, 3, 4, 5, 6 торкөзге тең, Мысалы, мына жер 6-ға тең. Енді айтады саған, осы 6 дегенді қандай да бір гомотетия коэффициентіне көбейтетін болсақ, бізде шығады дейді OA1 дейді. Яғни OA деген ары қашықтығымыз 6-ға тең, мына OA. Соны К-ға көбейткен кезде OA1 шығады дейді. OA1 дегеніміз не нәрсеге тең енді? OA1 дегеніміз 6 торкөз, мына жақта 6 торкөз, сонда 12 торкөзге тең. Сонда 12 шығады. Осы жерде гомотетия коэффициенті ол не? 6 көбейтіліп тұр, бөлу болып өтеді. Сонда К тең болады 12 бөлінген 6-ға, сонда гомотетия коэффициенті 2-ге тең. Бұл не деген сөз? OA деген кесіндіні просто 2 есе ұзартқан ғой. OA дегенді 2 есе ұзартқан мынау. Сонда OA1 шыққан ғой. Міне гомотетия дегеніміз осы. Мысалы, мынау Қынын ағайларың, яғни мен, Нұрдәулет ағайларың да. Бұл красавчик жігіт еді да. Қыныны деген красавчик жігіт еді. Математикадан оқушыларды отыра дайындайды. Ал бұрын ол қандай болды? Бұрын, қазір ол Нұрдәулет болса, бұрын ол Нұрдәулетчик болды да. Кішкентай Нұрдәулет болды. Міне. Осындай Нұрдәулетчик болды ғой бұл ше. Кішкентай Қыныны болды да. Осы кезде бұл адам не істеді? Мысалы, 2 есе үлкейтілді. Осы кездегі гомотетия коэффициенті 2-ге тең. Міне оқушым гомотетия деген осы. Сонда мен сразу айтам, гомотетияның коэффициентін табу үшін мынау кейінгі шыққанымыз ғой, кейінгі ұзындық. Мынау бастапқы ұзындық. Сразу айтам енді. Бастапқы ұзындықты гомотетия коэффициентіне көбейтсек, кейінгі ұзындық шығады. Олай болса, гомотетия коэффициентін табу үшін не істейміз? Бастапқымыз бөлуі өтеді ғой қазір, 12 бөлінген 6. Сонда кейінгіні бастапқыға бөлеміз. Яғни, сразу сөйлеммен түсіндірейін да. Кейінгінің бастапқыға қатынасы гомотетия коэффициентін береді. Әрине, гомотетия центрі сақталуы қажет. Бұл жерде не сақталған? Екі өлшемде де OA және OA1 дегенде де бір нәрсе сақталған, әрине O нүктесі. Бұл O нүктесі центровка деп айтсақ болады, бұл O нүктесі гомотетияның центрі. Осы O центрінен бастап есептеп жатырмыз. Шеңбер емес ол, шеңбердегі центр емес, гомотетия центрі. Яғни центр вселенной. Енді қараңдар, К саны бұл жерде гомотетия коэффициенті деп аталады екен. Егер оқушым гомотетия коэффициенті 1-ге тең болып қалатын болса, онда ештеңе өзгермейді деген сөз. Себебі кез келген 6 дейтін, 10 дейтін санды мысалы 1-ге көбейтсең ештеңе өзгермейді, қайттан 6 шыға береді.
Ал егер гамма тета коэффициенті бірден үлкен сан болатын болса, онда ол кезде үлкейеді фигурамыз. Онда мен сразу мына жерге мынандай нәрсе қоса кетем. К дегеніміз бірден үлкен болса, үлкейеді. Кез келген нәрсе үлкейтуге болады. Ал К дегеніміз егерде 0 мен 1-дің арасында жататын болса, онда кішірейеді. Яғни 0,5, 0,7, 2-ден 1 деген сияқты сандар болатын болса, кішірейеді. Кішірейеді деп жазып қоя саламын. Ал егерде К деген теріс сан болса, онда мына бағытқа емес, керісінше бағытқа кетеді. Мысалы, ОА деген ұзындық берілсе, сол жерде гамма тета коэффициенті -1-ге тең болса, онда центрдің мына екінші жақ бетіне обратно кетіп қалады. Мысалы, 1-ге тең болса дым өзгермейтін еді, -1 болса дәл осы ұзындықты сақтайды, бірақтан мына сол жақ бетке кетіп қалады. -2 болса мынау сияқты 2 есе ұзарады, бірақ сол жақ бетке, наоборот жақ бетке кетіп қалады да. Көрдіңдер ме? Наоборот жақ бетке қарай кетеді. К теріс сан болған кезде бізде керісінше болып кетеді ғой. Жақсы. Олай болса мен әрмен қарай көшемін келесі бетке. Келесі, егер гамма тета коэффициенті оң сан болса, міне мына жерде соның барлығы айтылған. Егер гамма тета оң сан болса коэффициенті, онда А нүктесінің бейнесі ОА сәулесінің бойында жатады. Ал егер гамма тета коэффициенті теріс сан болса, онда А нүктесінің бейнесі бейне деп айтады. Типа, мысалы О центр еді, А нүктесінің бейнесі десе, гамма тета коэффициентіне көбейткен кезде шыққан бейне ғой. Бейне, кейінгі деген сөз ғой, бейне деген кейінгі. Анау бастапқы. Енді қараңдар, сонда бізде айтады, теріс сан болса гамма тета коэффициенті, онда А нүктесінің бейнесі ОА сәулесіне қарама-қарсы бағытталған сәуле. Жаңағы айтқаным ғой, қарама-қарсы наоборот жаққа кетеді. Мысалы, гамма тета коэффициенті 2-ге тең болса, мынау аралығы мысалы қандай да бір таяқшамен сызып қойдым, мысалы давайте 2 сантиметр болсын. Онда мына аралығым тоже 2 сантиметр болады ғой, қазір себебі бірдей бөлінген, 2-2-ден бөлінген. Енді қара, менің бастапқы бейнем А екен да. Бейне емес, бастапқы нүктем А. Яғни ОА кесіндісі бастапқы. Ал енді кейінгісі гамма тета коэффициенті 2 болса, бастапқым ұзындығы 2-ге тең болса, осын 2-ге көйтсем 4 болу керек қой кейінгісі. Міне 2-2-ден реально 4 болады ғой міне кейінгісі. ОА1. Сонда ОА-ны гамма тета коэффициентіне көбейткен кезде ОА1 шығады деген сөз. Міне осылай. Бастапқыны гамма тета коэффициентіне көбейтсең кейінгі шығады деген осы ғой әңгіме. Енді келесі, мысалы гамма тета центрі мына жерде болса. Енді жаңағы мына бір таяқшамен сызғанымыз ол 2-ге тең болсын, әдеттегідей. Мына бір таяқшамен сызғанымыз 2-ге тең болсын. Мен негізі А деп айтуым керек, просто түсіну үшін 2-ге тең деп атым. Енді қараш, бастапқыда центр О нүктесі еді. Сонда мына ОА нүктесі, ОА кесіндісі еді да. Сол кезде гамма тета коэффициенті егер 1-ге тең болатын болса, базар жоқ, қайтан ОА-ның өзі болатын еді. А бірақ бізде гамма тета коэффициенті дейді, осы ұзындықты сақта дейді, 1-ге тең дейді, бірақ -1-ге тең дейді. Яғни наоборот жақ бетке қарай кетті деген сөз ғой. Минус болса, общем, терісінен кетеді ғой ол ше. Ерегісіп кетеді ғой тазасын айтқанда. Минус болса, көрдіңдер ме? Сонда дәл осы ұзындықты сақтайды, бірақ мына центрдің наоборот жақ бетіне кетіп қалады ғой. Міне яғында еді, сол жақ бетіне қарай кетіп қалады. Және үшіншісі гамма тета коэффициенті -2-ге тең. Мысалы, О мен А-ның арасы, мысалы, мына жер 3 таяқшамен бөліп тастаған ғой, мына жер 2-ге тең, мына жерден бір таяқша алайық, мына жер 2-ге тең, мына жерден бір нүкте алайық, тоже 2-ге тең. Сонда қара, бастапқы нүктем ОА еді, бастапқы кесіндіміз, иә. Сонда А нүктесінің бейнесі ол А1, гамма тета коэффициенті қаншаға тең? -2-ге тең. Сонда қарашы, оның жанында оң жаққа қарай 2 сантиметр жылжып еді, онда гамма тета коэффициенті 2-ге тең болса, онда 2 сантиметріміз 4 сантиметрге айналады, 2 есе артып, бірақ -2 болған үшін теріс жақ бетке қарай кетеді ғой, көрдің ба? Терісінен кетеді да. Ерекс басылып кетеді ғой, общем айтқанда. Міне терісінен кетіп қалады минус жаққа. Яғни гамма тета центр решать етеді. Оң жағында жата ма, сол жағында жата ма? Әрине гамма тета коэффициентіндегі оң сан, теріс сан дегенге байланысты. Сонда оң сан болатын болса, сол ОА сәулесінің бойында жатады, теріс сан болатын болса, онда наоборот жақ бетіне жатады деген сөз, қарама-қарсы бағыттағы сәуленің бойында жатады. Енді гамма тета коэффициенті 1-ге тең болса, онда гамма тета кез келген нүктені өзіне көшіреді, яғни өзгермейді деген сөз ғой. Ал егер -1-ге тең болса, гамма тета кезінде нүкте мен оның бейнесі гамма тета центріне қатысы симметриялы болады. Ол деген сөз, гамма тета коэффициенті -1 болса, былай қарай 2 бірлік болса, наоборот жақ бетке қарай 2 бірлік жылжи салады. Симметричный деген сөз, көбелектің қанаты сияқты оң жағы мен сол жағы бірдей болады деген сөз. Міне осылай. Гамма тета коэффициенті -1 болған кезде симметричный суреттер жасай алады екенбіз. Бұл бетті жақсылап жазып ал оқушым, мен келесі бетке көшемін. Келесі, гамма тетаның қарапайым қасиеттері. Бірінші, гамма тета нүктені нүктеге көшіреді. Міндетті түрде жаттап алыңдар. Нүкте ол нүктеге көшеді. Екінші, гамма тета түзу болсын, сәуле болсын, кесінді болсын, өзіне параллель түзуге, сәулеге, кесіндіге көшіреді. Яғни түзу болса түзуге, сәуле болса сәулеге, кесінді болса кесіндіге көшіреді.
Ал гамма-тета центрі, яғни гамма-тета центрі туралы айтады. Гамма-тета центрі арқылы өтетін түзуді өз-өзіне көшіреді дейді. Яғни гамма-тета центрі арқылы өтетін түзуді ол өз-өзіне көшіріп тастайды екен. Енді қараңдар, үшінші. Гамма-тета дейді да, бұрышты өзіне тең бұрышқа көшіреді. Яғни бұрыш өзгермейді. Мысалы, үшбұрыш берілсе, мысалы, гамма-тета қолданылса сол жерге, сол бұрышы сақталып қалады. Яғни өзіне тең бұрышқа сақталады, көшіріледі екен. Келесі төртінші, гамма-тета шеңберді шеңберге көшіреді. Мынандай шеңбер болса, просто 2 есе үлкейтілген шеңбер болуы мүмкін. Немесе 3 есе үлкейтілген, немесе кішірейтілген деген сияқты. Вот міне осындай. Осы төрт қасиетті жақсылап жазып алайық оқушым. Мен келесі бетке көшемін. Енді номері бірінші есеп. Давайте есеп барысында өзімізді шешіп көрейік. Мен бірақтан суретін бірден шешімін бірден көрсеттім, салыстырмалы түрде көрсету үшін. Мынаны қараңдар. Бізде айтады, О, А, Б, С нүктелері берілген дейді. Суретте О, А, Б, С нүктелері беріледі. Айтады, центрі О нүктесінде дейді. Центр мынау. Гамма-тета центрі өте маңызды нәрсе. Мысалы, қараңдаршы, бір адамды құшақтап айналдырған көргенсің ба? Бір тойда, тағы басқа жерлерде айналдырады ғой, вальс билеп жатқан кезде. Сол айналдырған кезде айналдырып жатқан адам центр вселенной болып тұрады ғой. Гамма-тета центрде тура сондай. Ол бізде негізгі нүкте. Енді қараңдар. Ал коэффициенті 2-ден 1-ге тең. Бұл не деген сөз? К тең болады 2-ден 1-ге. Енді қара. К деген санымыз коэффициентіміз 0 мен 1-дің арасында болып қалса кішірейеді ғой ол. Олай болса неше есе кішірейеді? Әрине 2-ден 1 болса, мысалы 10 деген сан болса, соны 2-ден 1-ге өйтсең 5 болып қалады. Яғни 2 есе кішірейтілетіндігі көрінеді осыдан. Бірден айта аламыз 2 есе кішірейеді. Енді қара, маған айтады, А, Б, С нүктелері берілген, солардың бейнелерін тап дейді ғой. Мысалы А нүктесі одан қанша бірлік алыста жатыр? Санайық. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 бірлік алыста жатыр еді. 6 еді, мына бастапқымыз. Енді бастапқыны мен қазір мынандай бір ереже айтамын. Бастапқыны гамма-тета коэффициентіне көбейткен кезде кейінгі шығады. Кейінгі. Сонда коэффициент тапсақ, кейінгіні бастапқыға бөліп тастаймыз ғой. Енді қара, мынау бастапқымыз. Енді осының гамма-тета коэффициентіне көбейтейік, 6 бірлік 10-ға жылжып тұрады. Гамма-тета коэффициенті 2-ден 1. Онда 6 мен 2 қысқарады 3-ге тең. Значит, кейінгіміз 3-ақ бірлік алыста болады. Шын ба көрейік? Міне кейінгіміз. 3 бірлік оң жақта жатыр ғой, мен мынандай түспен жазайын. Міне. 3-ақ бірлік оң жақта жатыр. Бұл А нүктесінің бейнесі ғой, мынау А2 деген. Көрдің ба? А1 десек, мысалы А2 деп айтуға болады. Немесе А десек А2, А десек А1, разница жоқ, қалай айтсақ та. Сонда мынау А2 деген А нүктесінің бейнесі гамма-тета коэффициенті 2-ден 1-ге тең болған кезде. Енді қараңдар, көрдің ба? О нүктесінен санаймын. Центр деген осыдан қашықтығын санаймын. Енді Б нүктесі деген енді қалай? Мынаны қараңдар. Б нүктесі енді былай болып тұр. Бұл О нүктесінен былай қиғашынан қарасақ, қанша сантиметр алысқа жатқанын катеттермен табуға болады. 2 бірлік мұнда, 4 бірлік мұнда, 2-нің квадрат, 4-нің квадрат, түбірасы мынаншаға тең екен қашықтық деп. Бірақ мен олай жасағым келмейді. Мен жай ғана бүйтем. Бұл неше бірлік оңға жылжиды? 4 бірлік оңға жылжиды. Сосын 2 бірлік төмен түседі. Міне. 4 бірлік оңға, 2 бірлік төмен түседі. Значит, 4 бірлік оңға дегенде 2 есе қысқартып тастасам, енді ол 2-ақ бірлік оңға жылжу керек болады. Себебі 2-ден 1. Мынаны 2-ден 1-ге өйтем, сонда 2-ақ бірлік. Мынаны 2-ден 1-ге өйтсем, сонда 1-ақ бірлік. Сонда 4 бірлік оңға 1 бірлік төмен дегеніміз 2 бірлік оңға, мына 2 бірлік төмен дегеніміз 1 бірлік төмен болып қалады, көрдің ба? Сонда мына жерде пайда болады Б нүктесінің бейнесі. Яғни 2 есе қысқарып қалады ғой. Тазасы, мына жерде қашықтық, мына жерде қашықтық қарасаң, общий 2 есе ғой. Мына жерге қарағанда, мына жерім 2 есе. Теңдей бөлінеді деген сөз ғой, тазасын айтқанда. Енді қара. Значит, мына жерде пайда болады, менде не пайда болады? Б нүктесінің бейнесі. Б2 дейін да. А нүктесінің бейнесі А2 болсын мына жерде. Бұл Б1 десе де вот разница жоқ қой. Сонда міне мынау тұр, ол бейнеміз. Міне, мына жер ғой мына. Мына Б-ның бейнесі оқушым. Мына жерде қызыл бізге керек емес болып қалады. Енді қараңдар. Әрмен қарай. Негіз мына жерде былай қызылмен көрсетіп қойуға болады, бірақ қай жерден тоқтайтынын бүйтіп көрсетіп қойып, қай жерге дейін ғана келетін көруге болады да. Сонда қара, енді сонда менде үшіншісі қалып тұр, оны мен қандай түспен жазам? Давайте мен мынандай көк түспен жазайын. Осы кезде С нүктеміз ол бізде мына жердегі нүкте. Міне суретте мына жер деп тұр, мына жерге С нүктесін салайын. Сонда айтады, С нүктеміз біздің не істейді дейді? 2 бірлікке төмен еді, ол 2 есе қысқарады. Значит, 1 бірлікке ғана төмен болады ғой. Мына жерге түседі қазір С2-міз. Міне шынайы сол жерге түсіп тұр. Көрдің ба?
гамма тета коэффициенті 2-ден 1-ге тең болған үшін 2 есе қысқарып қалды ғой бүкіл қашықтықтар. Болды осы. 2 есе қысқарса, сонда мынау теңдей бөлінеді, мынау теңдей бөлінеді, мынау да теңдей бөліну керек деген сөз. Көрдіңдер ма? Міне осындай. Номер 1 есеп түсінікті деген ойдамын оқушым. Олай болса, келесі бетке көшейін, келесі есеп. Келесі, екінші есеп. Не дейді? Центр O нүктесінде коэффициенті 2-ге тең гамма тета кезіндегі АВС үшбұрышының бейнесін салыңыз дейді. Центр O нүктесіне, ол мынау тұр. Енді АВС үшбұрышы тұр. Енді мен айттым ғой, қандай фигура болса, сондай фигура көшіреді. Яғни үшбұрыш болса, үшбұрышқа көшіреді. Енді қара гамма тета коэффициенті 2-ге тең десе, жай ғана барлық қабырғасы 2 есе ұлғаяды ғой үшбұрыштың. Сонда қараш, мына жерде 3 бірлік еді, одан аға дейінгі қашықтық. Онда енді бұл жер мына жерге дейін 3 бірлік болмайды. 3-ті 2-ге көбейтесің, 6 бірлік болып кетеді. Қара енді. Одан мына А1. А нүктесінің бейнесі табылды. 6 бірлікке жылжып тұр, көрдің ба? 2 есе ұлғайды. Келесі, мына жер 1 бірлікке ғана жылжып тұрады, немесе 1 бірлік төмен, 1 бірлік солға деп айтсақ болады бұны, немесе 1 бірлік қиғашынан деп айтсақ болады. 1 бірлік еді, енді ол әрмен қарай тағы да 1 бірлікке жылжиды. То есть, мына жерде 3 бірлік солға еді, тағы да 3 бірлікке жылжиды, общий 6 бірлік қой. Сол сияқты тағы да 1 бірлікке жылжиды да, ол мына жерге келеді. Немесе айтсам болады, 1 бірлік төмен, 1 бірлік солға еді, значит 2 бірлік төмен, 2 бірлік солға болады енді. Гамма тета коэффициенті 2 есе болған кезде. Сонда B-ның бейнесі B1 болып мына жерге келеді. Мынау А-ның бейнесі А1 болып мына жаққа барып жатыр ғой негізі. Міне B1 болып мына жаққа келді. Мынау А1 түсті мына жаққа. Енді С дегеніміз 3 бірлік төмен еді, және 1 бірлік солға еді. Тура сол 2 есе алыс қашықтыққа кетеді, значит 3 бірлік төмен емес, енді 6 бірлік төмен, енді 1 бірлік солға емес, 2 бірлік солға болады, себебі 2 есе алыс қашықтыққа кетті. Сонда міне С1. Дәл осы үш нүктені қосатын болсақ, былай, былай, былай үшбұрыш пайда болады, және мына үшбұрыштан 2 есе үлкен үшбұрыш пайда болады екен. Бірақ бұл үшбұрыштың бір ерекшелігі, үшбұрыштың ішкі бұрыштары өзгермейді. Себебі үшбұрыштың ішкі бұрыштарын қосын 180, значит, үлкейсе ол ішкі бұрыштарын қосын 280 болып кетпейді ғой, ол 180 болып қала береді да. Міне, үшбұрыштың ішкі бұрыштарын қосынсыз қала береді. Сонда бұрыштары өзгермейді, бұрыш бұрышқа көшіріледі. Сонда мына жердегі үшбұрышымыз бізде не істеді? 2 есе ұлғайып кетті. Ол А1, Б1, С1 үшбұрышы болып тұрған екен оқушым. Міндетті түрде жазып ал, қалай шыққанын қарап шық. Енді мына жер түсінікті деп ойлаймын. 2 есе алыс қашықтыққа түскен. Мынау қиғашынан былай түссе, тура осылай қиғашынан тағы бір рет түседі деген сөз ғой. Гамма тета коэффициенті 2-ге тең болған кезде тазасы 2 есе алыс қашықтыққа кетеді. Сонда мынау 1 есе болса, мына екеуі бірге 2 есе болады. Типа мына жер А қашықтық болса, мына жер А-дан 2А қашықтыққа кетеді деген сөз ғой. Бастапқыны 2 есе көбейту дегеніміз міне осы оқушым. Жақсы, бұл жерді жазып болдым. Сонда мен қазір айтам, мына екеуі теңдей бөлінеді, мына екеуі теңдей бөлінеді, сосын мына екеуі теңдей бөлінеді. Сол кезде ғана гамма тета коэффициенті шығады. Сонда как будто андай сияқты. Мына O нүктесінен бір қысқыш бар, үшбұрышты қысып қалған, и содан 2 есе алыс қашықтыққа түсетін болса, бүйтіп қысып қалған қысқыш болады ғой міне. Қысқыш пайда болды міне. Үш жағынан бүйтіп қысып тұрған үшбұрышымыз. Болды, осы 2 есе алыс қашықтықта орналасқан болып тұр. Олай болса мен мына жердің барлығын алып тастаймын. Көздерімен көрсіңдер, уже бірден түсінікті 2 есе ұлғайтылғаны. Ендеше оқушым екінші есебім осымен аяқталды. Қазір келесі. Бізде үшінші есеп, давайте қарап көрейік. Сосын келесі төртінші есептен бастап мен келесі видеосабаққа қалдырамын. Үшінші есеп не дейді? Центрі O нүктесінде, центрі мында, гамма тета коэффициент -2. Осы жерде К тең болады -2-ге. Бұл не деген сөз? 2 есе ұлғаяды, бірақ наоборот жақ бетке қарай түсіп кетеді ғой. Сонда жай ғана суретпен көрсетіп жатырмын сендерге. Қараңдар, мына жерде бізде А-ға дейін былайынан 2 бірлік болса, онда қазір наоборотынан 2 бірлік емес 4 бірлікке алысқаға кетіп қалады, қиғашынан алған кезде. Сонда қараш, былайынан 4 бірлікке алысқаға кетіп қалады ғой. Мынау тұрғанымыз ше, минус болған кезде көрдің ба, наоборот жақ бетке көшеді. А-ның бейнесі А1 мына жаққа көшеді, көрдің ба? 2 есе ұлғаяды, еще наоборот жақ бетке көшеді. Центр арқылы өту керек міндетті түрде. Д-мыз сол жақ бетте еді, оң жақ бетке қарай 2 есе алыс қашықтыққа кетті, көрдің ба? Сол сияқты В деп отырғанымыз сол жақ бетте былай орналасып еді, 2 есе алыс қашықтыққа В1-ге кетіп қалды. Сосын С дегеніміз былай жатыр еді сол жақ бетте, оң жақ бетке қарай 2 есе алыс қашықтыққа кетіп қалды. Міне, тікелей оны бет кесіп өтіп кететін түзу пайда болады ғой. Сонда осы төбелердің барлығын қосатын болсақ, міне төртбұрышымыз гамма тета коэффициенті -2-ге тең болатын төртбұрышымыз пайда болды. Мынау центр, көрдің ба? Как будто ана физикада
бір какой-то бір фигураға келіп мына жақтан жарықтардың бәрі келіп мына жақтан басқаша болып шығып жатады, тура сондай сияқты. Бір от нүктесіне келіп бір жерге жинақталып, жинақтағыш линза сияқты бір жерге жинақталып, дальше былай қарай кетіп жатыр ғой барлығы. Былай кетіп жатыр. Прямой қалай келді солай кетіп жатыр. Ал енді бұны негіз санаған кезде оқушым, менің ақыл кеңесім былай санаған дұрысырақ болады. О нүктесінен 2 бірлік жоғары, 2 бірлік солға жылжып едік. Онда о нүктесінен оның бейнесін табу үшін 2 бірлік жоғары жылжыдың ғой, онда наоборот жылжисың сен енді. 2 бірлік төмен түсесің. Еще 2 бірлік емес, 2 есе алыс қашықтыққа түсу үшін 4 бірлік төмен түсесің. Сосын 2 бірлік солға ет. Значит, сен 2 есе алыс қашықтық 4 бірлік, еще солға емес, оңға, наоборотынан. Не үшін? Себебі терісінен кетіп жатыр да, бұл теріс сан. К тең минус 2, көрдің ба? 2 бірлік жоғары, 2 бірлік солға еді. 4 бірлік төмен, 4 бірлік оңға кетіп қалды ғой. Міне гамма тета коэффициент таза минус 2-ге тең болған кез. Сонда А нүктесі мына жақтан бір шықты, А1 болып, Д дегеніміз Д1 болып шықты, С дегеніміз мына жақтан С1 болып шықты, В дегеніміз В1 болып шықты. Дәл қазір мен суреттердің барлығын өшіремін, сызғандарымды. Түріне бір қарасаң, бірден түсінесің ғой алтыным. Қайсысы қайсының бейнесі екендігіне, және гамма тета коэффициент минус 2 болған кезде қалай шығып тұрғанын бірден түсінесің. Бастапқыда есеп міне былай берілген еді. Әрине оқушым ұбт-та саған былай берілмейді, есебіміз тікелей былай беріле салмайды, бірақ сен үшін мына ойдағы түсініктерді қалыптастыруға көмегін тигізетініне мен сенемін. Олай болса, 4-ші есеп қазір келесі бетте, бұны мен келесі видеосауатқа қалдырғым келіп отыр. Дәл осы жерге дейін гамма тета дегенді оқушым сәл де болса үйрендің деген ойдамын, барлығын қайталап ал. Олай болса, гамма тета тақырыбына арналған видеосабағымның бірінші бөлімі өз соңына келіп жетті. Екінші бөлімде 110-кенше